елімізде әскери қызметкерлерді даярлаудың жаңа тәсілдері енгізіліп жатыр. Мәселен, қарулы күштер құрамында ұшқышсыз авиацияны дамыту департаменті құрылды. Бұл туралы бас штабтағы жедел жоспарлау департаменті хабарлады. Бас штаб әлемдегі әскери қақтығыстардың барысын қадағалап отыр. Оған сай қазір пилотсыз басқарылатын ұшақтар кеңінен қолданылып жүр. Сол арқылы әскерилер қашықтан ұрыс жүргізіп, жаудың көзін жояды. Сондықтан біздің жауынгерлерді заманауи ұрыс тәсіліне үйрету көзделген. Сондай қорғаныс министрлігінің өкілдері қазір көктемгі әскерге шақыру науқаны жүріп жатқанын және жастарды отан алдындағы борышын өтеуге ынталандыру үшін арнайы бағдарлама сәтті іске аса бастады дейді. Оған сай енді мектеп бітірген жігіттер университетке түспес бұрын әскерге барса, өзі қалаған жоғары оқу орнында тегін білім алуына мүмкіндігі бар. Біз енді былайша пайымдап отырмыз, жылына 3000-ға тарта азаматқа осындай мүмкіндік берілгелі жатыр. Қазіргі кездің өзінде бүгінгі күні ер алатын болсақ, біздің бұл бастаманы еліміздің 70-тен аса жоғарғы оқу орындары қолдап жатыр. Сондықтан бұл бағдарлама өзінің нақты шешімін әрде жүйелі түрде жалғасын табады деген сенімдеміз.